Ерлан саған айтарым, әкен сенің бек мырза менің бауырым. Сенің не істеп не қойғаныңды естіп көріп біліп жүрміз. Сен мына менің әйелім Майра Мәриямгүлдің басына Тайван Қазақ деген бір қарыз компанияны іліп қойып, соны өз басың алмай жүрсің. Біздің артымызда адвокат кіргелі бір жылдан асып кетті. Сол компанияны осы уақытқа дейін сен әлі әне міне деп созбақтатып келе жатсың. Адвокатқа айтыпсың. Біз ана Еберге шыққаннан кейін. Осы екі үш күннің алдында айтқан ұқсайсың. Ернұрдың басындағы миллионды төлеймін. Ана қалған 7 миллионға жоқ ақша 7 миллион қой. Сол 7 миллион ақшаны мен Айдардан өндіріп беремін депсің. Ол Айдармен біздің ешбір қатысымыз жоқ. Айдарды танымаймыз да. Ол Айдардан сен аласың ба, алмайсың ба? Ол сенің өз шаруаң. Сенің істейтін шаруаң менің мына әйелім Мәриямгүлдің басындағы Тайван Қазақ компанияңды ал, қарызыңды бітір. Басқа анау араға ертең мен ертең демей мына жұмыстың тезірек бітуін тездетті. Өнінген елдерге де айтып жүрсің, мен біліп жүрмін, енді ақшаң көп болуы да мүмкін, барда шығар ақшаң енді. Егер ақшаң бар болып сондай болып жатса, алдымен біздің мына ақшаны неге бітірмейсің, ақшаны неге төлемейсің? Пәлен компаниям бар, түрлен компаниям бар деп айтасың ауыз көпіртіп. Бірақ сондай бай, ақшаң соншалық көп болса, ал мен мына Мәриямгүлдің басындағы қарыз компанияңды өз басын ал. Қарызыңды жап. Ернұрдың басындағы қарызыңды жап. Тазалап қойғаннан кейін тағы да әңгімеміз басқадай болады ғой. Ең алдымен сен сол жұмыстарыңды бітір. Біз өткенде сенден бір жыл болды, телефон ала алмай жүргеміз. Еперге шыққан кезде өздігіңнен хабарластың ғой. Ойпырай, мазаны қоймады ғой. Өздігіңнен хабарласып, содан кейін мен далаға шығып қолым түткенше қоя салдым. Мәриямгүлге не айтқып, не қойғанның бәрі сақтаулы тұр. Саған Мәриямгүлдің басы керек па? Өлімі керек па? Жоқ, менің де өлімім басым керек па саған? Мен басқа сөзді айтпай ақ қояйын. Біздің басымыз керек болса, ана ақшамды төлеп қойдық, содан кейін келіп басымызды кесіп ала бер. Қалған неменені Мәриямгүл өзі айтсын, саған айтары бар. Әнеугүні сенің сөзің сол сөзіңді естіп, менің дабыленімді көтеріп, осы одан бері өкіл асқызып демалып жатырмын. Денсаулықтан болса ол кеттік, көңіл күйден ол кеттік. Сенің жүргенің анау. Егер де сен тағы да мен айтпадым бір талай сөзді қысқартып, ендігі тағы да өстіп шыға берем мен. Онда басқадай сөздер айтылуы мүмкін. Соның үшін мына компанияңды, қарыз компанияңды басынан өз мойныңа ал, өзіңе аудар. Тағы да мен саған кешірімшілікпен айтып отырмын. Қалған жағдайды егер басқадай іс әрекетке баруыма болады менің де. Оған мәжбүрлеме мені. Ал енді сен айтатыныңды. Иә, Ерлан, мықты екенсің. Естісек сен ол жаққа, бұл жаққа, әрбір мемлекетке ұшып, сен көптеген адамдарға көмек қолын созып,
көп деген адамдарға жәрдем қылдым деп жатыр екесің. Сен сондай мықты, керемет жігіт болсаң, сен жаңағы менің басымдағы 7 миллион қарызды жабуың керек қой, жауып қойып, солай айтуың керек халыққа. Сен жігітсің ба, еркексің ба? Сол қарызыңды, мылығыңды алып, содан кейін айтуың керек, кеудеңді кері аласың сонда. Сен өзіңнің туған әкеңнің інісіне, шешеңе, маған осылай жасадың. Туған бауырың Ернұрға осылай жасадың сен. Астыңа күркір өтіп, машина мініп, басың қарызға тығып. Бізді сен не оймен осылай жасадың сен, айтшы. Бірлен екеуіңде не ой бар сендердің? Мен осын түсінбедім тек осы уақытқа дейін. Сендерді мен кішкентай тырнақтың кіріндей сендерге жамандық ойлағам жоқ осы уақытқа дейін. Сен дегенде де ішкен асымды жерге қойдым. Бірлен десе де ішкен асымды жерге қойдым. Өз қызымдай көрдім. Сендер менің басым осы қарыз нәрсені әкеп қойып, осыны осы уақытқа дейін мені жылатып, еңіреттіп, анаңдай адамды сен. Осындай қақсатқаннан құдайдан қорықпадың ба сен? Адамнан ұялмадың ба? Сен қалай бетіңді көтеріп жүрсің сен? Сен мықтысың ғой сен, ақша тапқыш екесің ғой сен, сосын бәрін неге жауып қойып істемедің, таппадың, елге сөніңе көмектеспедің сен, а? Сен енді адвокаттарға хабарласқанға мықты екесің, бізге неге хабарласпайсың, ала? Бізге неге осылай шықпайсың сен? Сенің бізге шығып, бізге сөйлесуіңе болады, айтуыңа болады. Сен ананы мынан ортаға салмай. Сенің бетің күйіп қалмаған шығар? Бетің болса, еркек болсаң, бізбен сөйлесуің керек еді, қалай шешу керек екенін. Бізді көңіл күйімізді орнап қоюың керек еді, мен міне бітіремін, міне жабам мен былай. Сен адвокаттың жіберген шарттарын, сен құжаттарын өзгертіп жіберетін сен кімсің соғыршылықты? Сен қаншалық не тауып жатырсың сен соғыршылықты? Не істеп жатырсың сен Америкада? Сен қандай бизнестен болып жүрсің, осындай болып жүр ба? Сен ұят деген бар ма сенде? Сен қаншама елді қанға қақсатып жатырсың, қаншама адамды жылатып еңіретіп жатырсың, табан ет маңдай теріме тапқан қаншама халықты жылатып жатырсың сен. Осының көз жасынан қорықпадың ба сен, құдайдан қорықпадың ба, адамнан ұялмайтын сен. Қандай адамсың сен, арсызсың. Ал енді сені күттік, біз бір жыл күттік, былтырдан бері сен бір ай дедің, бір жыл күттік, бір ай күттік. Соның ақырында болмаған соң, мен өздігімнен ақшам асып-тасып тұрған жоқ менің. Адвокат алып, сенің осы дүниеңді, осы қарызыңды, компанияңды өзіңнің басыңа қайтару үшін мен адвокат жалдап отырмын. Мен тағы да мейлі менен қанша миллион шықса да осы пәлесін өз алса керек жоқ дедім. Сен байланысқа шықпадың менімен. Ешқандай байланыс қылмадың. Байланыс қысаң тек қана өзің қарындасыңмен байланыс жасайсың. Сенің орталықта бірлен екеуіңнің жын бар екеніңе мен енді білдім. Ымдымдарыңды. Сен не үшін бізбен шықпайсың, бізге неге сөйлеспейсің сен? Ал енді міне осы уақытқа дейін біз сұхбатқа шыққаннан бері де міне 3 апта өтіпті. Сен және адвокатпен сөйлесесің, бізбен сөйлеспейсің. Бізге неге сөйлеспейсің? Сен еркек болсаң, жігіт болсаң, шеш мына пәлеңді. Бізді батпаққа бұлай батырма сен. Бұлай жылатып еңіретпе бізді. Ана жұдырықтай ініңді бұлай жасама. Қаншама елдің қарызын қайтар. Сен атылып шығып ондай миллиондар бизнеспен жігіт екесің ғой, мықты. Сен бұғынып жатып алып, не істеп жатырсың сен өз жерде Америкада? Ұят бар ма сенде? Не деген сұмдық, арсыз болып кеткесің сен, мұндай арсыз болып, бұл жаққа келіп біз не жақсы адамдар менен сен керемет адам болған екен деп ойлаттық сен мұндай ит болып жүргеніңді енді естідік. Сол үшін саған айтарым, мына қарызыңды ал, компанияңды ал, қарызыңды өте, біз сенің басқа ештеңкеңді білмейміз, анауыңды мынауыңды бізге айтпа. Төте сөйлесің кесе, бізбен сөйлес. Тезірек мына компанияның басымызды ауыртпай.
Ana mılcın, mına mılcın, bir hafta, iki hafta, yerden, bir sünü, sen bugünü, düysenbi degen ötürügünde ayta bermey. Mına kampanyanda, mına Meryem Gül'ün basından al, kalay audargan bolsam, solay al. Bürlün ekeuim go, bürlün ekeuim, bürlünün de katısı var go. Bir katısı arayın, apardı go sol. Al endi bunu... Ол апармаса мен барам басы жүргі. Кремді төлеп тұрып, әдірсін жіберіп тұрып, нотариусқа. Түк білмейтін адамға апар. Иә, мынау мындай құжат оқытып түсіндірмей, қол қойғызса сағасында ғой. Мен де ақылдастырмаймын. Ал енді сен ана адвокаттың қағазын жібергенде, орысша білмеймін, қазақша жіберіңдер. Оқиын, тоқиын. Bileyim de. Sonra sen bir ay okudun mu? Bir ay oyla. Bir ay. Bir ay okup sonra tüsüngen çağız. Hal yendi Meryem Gülge geldi. Bol boldun aslından al. Kolun koyulursan ben dayında dur. Bal da işte olmaydı mı? Tek birlen. Yerlanın özü bitiredi. Yerlanın basında avucumuz oldu. Tek kana sizin katınızda tursa boldu dedi. Sen kol koyup kessen oldu dedi ki sen barıp kol koyup kessen oldu bas başka bir şey akıldastırmaga menimen akıldasuğa da ülkürpepsindir mi aytayın dese oy ızbandap janımdı koymadı oy ızbandap janımdı koymadı degi oy biray osu kezde Erlan solay asıktırsa şirkinin degi sonday asıkkan sıyaqtı sende endi asık bizdin ana qarızdı jawabanda asık söydim ey osu kezde men Asıktırıp edin mi? Yani ben de tezirek asık olsun, tölüyün de. Senin bir asıkkanın bir köreği çıkanı. Bıdır, yerden bir sürümünü de kaltırmayın. Hakkı kesin bu. Akşa tapkışı kesin. Milyon doları kesin. Estisek de keremet kesin Amerika'a varıp. Ağızın dolup jatıptı.